Сейсенбі күні Астана қаласында аяқталған Азия парламент аралық форумының жұмысымен Алжирия пресс-сервис басылымынан таныса аласыздар. Алжирлік агенттіктің аталмыш шараға қызығушылық танытуы тегін емес. Өйткені бұл келелі кеңеске Алжир де белсене қатысты. Форумда ғылым мен техника және инновациялар жайы талқыға түсті. Басқосуға 25 ел мен халықаралық ұйымдардың өкілдері, соның ішінде Ислам ынтымақтастығы ұйымының елдері де қатысты. Форумның басты мақсаты білімге негізделген қоғамды дамытып, ғылымды және озық технологияларды кеңінен қолданысқа енгізуге депутаттар назарын аударту болатын. Екі күнге созылған жиынды Астанада ұйымдастыруға Ислам ынтымақтастығы ұйымы мен Ислам даму банкі бірлесіп атсалысты. Форум қорытындысы бойынша қатысушылар ғылым, технология мен инновациялар саласында парламентаралық Ислам ынтымақтастығын нығайту туралы Астана декларациясын қабылдады. Сонымен қатар басқосу кезінде жасыл технологияларды дамыту мен жасыл экономикаға көшу мәселелері де қарастырылды деп жазады алжирлік басылым. Париж прокуратурасы Мсье Ша деген лақабатпен танымал Том Вьюи есімді көше суретшісін 3 айға бас бостандығынан айыруды талап етіп отыр. Оның лақабаты Мсье Мысық деген мағынаны білдірер екен. Стрит-арт өнерінің жұлдызы Париждің солтүстік вокзалындағы жөндеу жұмыстарын жасыру үшін орнатылған ақ панноға сурет салған үшін жазықты болды. Ле Фигаро басылымының жазуынша қылғалам шебері биылғы көктемде жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан солтүстік вокзалға орнатылған панноға 2 мысық пен 2 құсты және 8 раушан гүлін бейнелепті. Ал суретшінің қорғаушысы Анис Трикуар прокурорлардың айыптауымен келіспейді. Оның сөзінше Мсье Мысық бұған дейін де осындай әрекет үшін өз жазасын алған көрінеді. Мен пойыздарға сурет салып бүлдірген емеспін. Сурет салуға лайықты жерлерді таңдап алып, содан кейін ғана ойымдағыны бейнелеуге кірісемін. Менің бар кінәм сол ғана, дейді ақталған суретші. Стрит-арт үлгісінде бейнеленген сары мысықтың суреті 39 жастағы Том Вьюиді кеңінен танымал қылды. Суретші осыған дейін өзін құпия ұстап келген еді. Кейін 2007 жылы Орлеанда полиция қолына түскеннен кейін оның кім екендігі мәлім болды. Том Вьюи өзінің сүйкімді мысықтарын Франция мен Нью-Йорк, Гонконг, Дакар мен Сараево секілді әлемнің өзге де қалаларында бейнелепті. Сот даулы істің нүктесін 13 қазан күні қоятын болады. Қытайдан жеткен жаңалық. Ляонин провинциясының билігі ұлы Қытай қорғанын реставрациялаймыз деп адам танығысыз етіп бүлдіргендерді жазаға тартпақшы. Бұл туралы Синьхуа агенттігі хабарлады. Қорғанды қайта қалпына келтіру жұмыстарына бас көз болған шенеуніктер көне қабырғаның қазіргі жағдайы мәз еместігін мойындайды. Бірақ жөндеу жұмыстары 2012 жылы жасалған жоспар бойынша жүргізілуі қажет екендігін талап етіп отыр. Қытайлық ақпарат құралдары мен блогерлер реставрация жұмысының сапасыз екендігін сынға алды. Егер көненің көзін қалай сақтап қалуды білмесеңіз, оған тиіспеген жөн болар. Намыссыз жандардың қолымен бүлінгенше, бұл қабырғаның табиғи жолымен шөгіп, тозғаны дұрыс еді. Дейді Сина Вейбо әлеуметтік желісін қолданушылардың бірі. Ұлы Қытай қорғанының 9 шақырымға созылған бөлігі 1381 жылы Мин династиясы билік құрған кезеңде салынған еді. Дауға айналған бұл аумақ қорғанның ең әдемі бөлігі саналған болатын. Чурюмов-Герасименко кометасын 2 жыл бойы аңдып келе жатқан Розетта ғарыш аппараты 42 айының соңында діттеген жеріне жетіп қаламақ. ABC-дің хабарлауынша, аппаратты басқарушы команда шарасыздықтан осындай қадамға барып отыр. Өйткені экспедиция әу бастан жоспарға сай болмаған көрінеді. Розетта осыған дейін де жерден берілген бұйрықтарға құлақ аспаған екен. Кейін дербес сонд із-түзсіз ғайып болған. 2014 жылдың күзінде кометаға қондырылғанымен екі рет секіріп кетіп, ақыры жоғалып кеткен. Батареясының қуаты таусылған зонд ақыры істен шығыпты. Кейін іске жарамды екендігін білдіріп, хабар берген құрылғы жердегі командаға кометаның көлеңке тұсынан мәліметтерді таратып үлгеріпті. Қондырғының жұмысынан күдер үзген команда мүшелері енді Розеттаны құрбандыққа шалмақ ниетте. Біз бұл жолы зонд емес, негізгі аппараттың өзін кометаға қондырып көруге бел байладық. Бірақ бұл аппарат қонуға арналмаған, сондықтан кометаға соғылған кезде аман қалуы екіталай. Дейді осы міндет жүктелген топтың жетекшісі Паола Ферри. 30-шы қыркүйекте ғалымдар Розеттаны кометаға қарай бағыттамақ. Іс жүзінде бұл жоспар бұлай орындалуы тиіс. Розетта кометаның беткі қабатына 20 шақырым қашықтықтан құлатылады. Кометаның беткі бөлігіндегі атмосфера қабаты туралы ақпаратты алу үшін ғалымдар осы қашықтықты әдейі таңдап алған көрінеді. Еуропалық ғарыш агенттігі командасының күш салуының арқасында Розетта ғарыш кеңістігінде 12 жыл бойы ұшып жүрді, деп баяндайды ABC.